Ha, balalar kayda? Nege çaydan içpeydi? Taylak tan atpay süyünküm dip ketti. Aysulu Aljarmen alsıp jatır. Ani köyüm bilmeyim. Kim Eset, Kuralay? Çayğa gelindir. Hey, onlar da yok uydu. Tan eten meyin maşinamdı alıp, jumıslarına ketkin. Uy bay. Ay, maşinamdı adam balasına ustatpaydın derin, dağıp berip koydun. Kızıma kanay bermeyim. Onun Eset okup da jürgüzet. Hadi bak, şolar biraz tutan mekan alın bizim ile. Yani turganda küyü balağın bilesin koy, minesin kanday eken. Atırağa varsa, kazı tağbını senin bılıktırat. Sol için tıptınış tırabesin olsun da ekiyo. Azırşi. Ey, mağan tıptı jaksı. Kuart batan bir getireyimiz. Jomart sen şayın çibir. Al diyar ne gizle batır. Ay, ne bolt? Bişet, üydegilerge papan kölügün soğalgan aytpay koy ekşi. E bärbirde körüdü go olar erdeñ. Палатка мен жоқ койдук кой, байқамай калатын жоқ, кайдан билесин. Э, палатка мен мәңгілік жауып турмайтын шығар енді. Сен де бір жұрттың әйелдері машина айдап жүр ғой, айдап жүр ғой, мен де айтайыншы деп. Эй, жұрттың әйелдері біледі газдың қай жерде, тормоздың қай жерде екенін. Не болды сонша маған айқалап? Ана жолы Мұрат аға көлігін соққан кезде не деді? Көлік жай ғана темір. Эй, түсінесің бе? Мұрат ағаныкі жай ғана москвич. Онсыз да ол темір. Кешірші мені, болды, айқалай бермеші сосын. Неменеге менен кешірім сұрап тұрсың? Бар папаңнан барып кешірім сұра, мен машина. Ай, айқайлама. Өздері кеше алыңдаршы, мен келем потом. О, тез келдіңдер ғой. Қалай мен тұлпар ұнады мен сетке? Ұнады? Күшті машина. Керемет тұлпар дейді да. А, қолыңға не қылды? Ештеңе болған жоқ, папа. Түнде жай ғана есікке соғып алған. Аспасын. Құралай менен бір нәрсе жасырып жүрген сияқты. Әйтпесе есікке ұрғанға қол олай көгермейді. Әлде есе тұрып жүр ме екен, а? Сен тағы да баланың бұтына жабыстырып памперс кигізіп жүрсің ба? Айттым ғой мен саған кигізбе деп. Мама, түш, әрең ұйықтаттым. Бүгіндіге іш өтіп ауырып жатыр. Әй, іш өтсе кім айтты памперсем дейді деп? Енді бүкіл киімі бұланды ғой. Әй, бұлғанса үйде су бар ғой, жуасың. Әкел кигізбе. Іш өтсе өзімем деймін. Не ол памперс деген? Мына қазіргі жастар бар ғой, әбден жалқау болып алған. Құдай-ау, ыстық суы ағып тұр, машинаң істеп тұр, пазон кейді саласын да аласын, тіптен кептіріп береді. Біздің кезімізде осылардың біреуі болған жоқ, бәрін қолымызбен істейтін біз. Өсірдік қой екі баланы солай. Есетен не істейміз? Өй, өз проблемаң өзің шешіп алшы. Сонда сен бүкіл Атыраудағы проблемаңды бірге шеш, мен өз проблемам өзім шешем ба? Ал бірге шешек. Папа қолының көгерген көрді, Есет барлығын біліп қалған сияқты. Е, өздігі дәлсің бәрін. Адам қой дегенде қою керек қой, бір емес, екі емес, не болды? Енді кезінде ішіп алып, мен де Майраны ренішті қоятынмын. Енді ондай-ондай боп тұрады ғой, енді ол басқа заман ғой ол. Мынанікі не деймін де ішпей жемей. Жоқ әлде мен қызымды біреу осын деп тәрбиеледім бе? Мен оған көрсетемін. Қол көтергенді. Енді мен ба кінәлі бұның бәріне? Енді кім сенен басқа кім кінәлі ол? Ей, жарайды, білемін әлі істемегенімді.
Істейміз е? Короче, былай жасаймыз. Ең удобнысы, кешке жақсы тамақ жасайсың. Соның тамақтың үстінде бәрінің көңіл-күйлері көтерілген кезде осы теманы тығып үлгереміз. Сосын өзім ертең апарамын да машинаны істеп апарып қоямын. Бізде істеп апаратын ақша жоқ қой. Ақша жоқ, зато родныйлар бар ғой. Аллаға шүкір, бір ауыз сөзім жерге тастамайтын. Айтамын да соларға. Жарайды, олай болса екеуміз азық-түлікке барайық. Е, сосын азық-түлікке бар ғой. Таксимен барайықшы. Бүгіннен бастап миды тақтай қылып машина дейін деп айтпашы. Жарайды десет не ол? Рахмет саған. Ей, жаны, әзесінің жаны, жаны. Қане, әпсімілі. Міне, ешқандай дәрінің керек жоқ. Бұл құйрық май деген іш өткен кезде, суық деген кезде жалпы барлығына ем рахат қой. Бас ауырса, давление көтерілсе оған құйрық май қалай көмектеседі? Ей, сен сөйлей бермеш, мә ұста мынаны. Мен мынаны баланың аяғын сылайтын спирт алып келейін. Сәнім! Сасытып, ішін феримен жұрсыңды кетпейтін сияқты ғой. Әжең сасытып кетті ме сені? Йой, қазір кетіріп тастаймын, жылама, жылама. Болды, болды, болды. Ис сасып кеткен екен, иә? Сасытқан. Кейде мама дәстүрленге қатты беріліп кетеді. Өздеріңіз ойлаңыздар, гастрит, гайморит, бүйрек ауруына қалай құйрық май көмектеседі? Негізі әр аурудың өзінің ішетін дәрісі бар. Пот. Майра, келші. Әй, жомарт, өліп қалсаң да бермеймін, мына алдиярдың еміне. Ой, қайдағын айтпашы мен, мүлде оны айтып тұрған жоқпын. Не, отырш әңгіме ғой. Е, айта берші бол. Айтқанда есет бар ғой. Өзіміздің күйеу болаш. Е, не сызылып отырсың, болшы айтсайшы. Енді ойымды жинақтай алмай тұрмын ғой мен айтқанда. Е, алдияр жылап атып кетші. Ой, алдиярдың жылаған іштен келмес қой. Қазір. Міне, болды. Қазір. Әй, не бол? Мама, білмеймін, өзіңе жылап кетті. Неге жылап атыр алдияр? Ұсташы мынаны. Бір минутқа шығып кетіп едім, қарай алмайсың, е? Ашананы. Оу, жан. Есін қойдым мынаған. Жан. Қазір. Қия келіп. Бұл. Мен жоқ болсам, қалай қарайсыңдар, а? Оу, әкесің. Әйді. Міне, қарайсың, міне. Адам бұйын ашты. Адам деген базар қалған кезде спискін жасып шығырық қой. Ананы алам, мұнадан кейін мұнадан қорыс болды. Тоғы ғобыш қабарады, ғобыштан кейін балық қабарады, балықтан кейін қайтып ғобыш қабарады. Ей, Есет, амандаспайсың ба не? Жүрік біле тұрып қаптарыңа. Қайықтан едісін? Жұмыстан? Ассалаумалейкум. Қалай жағдай? Тоққа той болдың ба не? Көрінбей тұр ма не? Көрсеттің кеп тұр ма не? Жібере, ауырып кетті, жіберші. Не болды, ойнап отқан жоқ мұны құшын? Мына Есетің енді ұлыма көшті. Бұны орнына қоймасақ болмайды. Мен енді кіріскенім ұят шығар, бірақ оны орнына қоятын жігіттер бар. Алло, Мура, сен тез жетші үйге. Е. Мына балаға точно көз тиген. Айттым мен сендерге инстаграмға салмаңдар деп. Мам, оның қатысы жоқ шығар енді. Сен қайдан білесің, 10 бала туып бердің, инстаграмға саласыңдар, сосын жұрттың бәрі қарай тілетеді. Не болып жатыр мында? Алдияр ауырып қалды, көрмейсің ба, құсып жатыр.
Шөтіп батыр. Жөнім, телефоным, телефоным. Телефон. Алдияр ауырып қалды. Дәрі берейін десе, мама бергізбей жатыр. Не істеймін енді? Не істеймін деген не? Сенің де балаң қой. Балаңның ауырғанын қаламаймын. Бар да маманы көндір. Атырас, мама құйрық мамын бір нәрсе жасасты батыр. Е, ондай мама қалай айтасың? Бала кезде бәріміз солай емдеді ғой. Айсылу да қызық. Е, бірақ қалада йогурт жеп өскен қыздан не сұрайсың? Е, есет солай істеп жүр. Не екенін түсінбеймін. Негізі бар ғой, жақында заң шықты ғой, әйелдерді ұрсаң ештеңе болмайды деген. Сол ғой құтыр жүргені. Жоқ, заң шыққанда болмайды ғой енді олай. Конечно, болмайды, жүке, конечно, болмайды. Ондай заттарды сразу пресекать ету керек. Ертең көзіңізді ұрып жүрсе. Өзім араласайын десем мен дымға шығып жүрмін. Ойбай, жүке, барымыз ғой, жүрміз ғой, сол үшін жүрміз ғой қасыңызда. Шешіп беремін, уайымдамаңыз. Сөйтші. Жоқ, мен қорқып тұрған жоқпын, әйтпесе. Ойбай, жүке, оған сәмнение жоқ қой, жоқ қой сәмнение. Өзім шешіп беремін. Бір ауыз сөзіңіз, бір мөлдір көзіңіз ғой, жүке, өзім тындырып беремін, переживать етпеңіз. Мура. Есет. Мама, алды алып қойған ба сонда? Жоқ, еріккеннен істеп жатырмын. Көрдің ба, қойдың майын жағып. Көріп тұрған жоқсың ба, ауырып жатқанын. Аластатып үйдің бәрін. Мама, врач шақырайық па? Керек емес, қош. Өзім емде балам. Мам, мына баланың ыстығы көтеріп тұрған, врач шақыру керек. Маған қазіргі врачтар ұнамайды. Ай, кезінде соларды шақырмай ақ мына тайлақ пен құралайды өзіміз ақ үйде емдей салатынбыз. Нечеу жүр ғой аман есен. Оу, жан, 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 құдай ей. Кісто жан, мама. Оу, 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 ай, на, шақырсаң да шенді. Жан, жан. Э, братишка. Не он ты? Адаш жүрсің ба? Э, в смысле адаш жүрсің ба? Конкретно сен іздеп келдім. Мен іздеп келсең енді есік қақ білмейсің бе? Өз үйіңде жүрген жоқсың. Е, қалай өз үйімде жүрген жоқпын? Қалай өз үйімде жүрген жоқпын, әу? Жомарт бірден пахандай болып келеді маған, есі че, біліп жүр соны, түсіндің бе? И вообще бір жеріңді қысып жүр сен. Қыспасаң қыстырамын конкретно де. Не болды те? Әңгіме айтқың келіп тұр ма? Жоқ. Ей, қыстырып қоясың ба? Жоқ. А? Братан, просто жай реакцияңды білейін деп әзілдегенім ғой, не болды соншама? Ей, тұрған жеріңде қадап тұрсаң келіп тұр бар ғой. Просто алдыңғы жылғыдай заяң жазып жүресің бе деп қорқам, ей. Братан, қайдағы заявление? Қайдағы заявление? Жай әзіл ғой, реакцияңды білейін деп. Не болды соншама? Ишак. Сөйлестің бе? Братан, айтып тастадым конкретно. Не дейді? Ұқпайды анау. Маған қарай жүгіріп прикинь ұрып тастады мені, ұрып тастады. Мен үшін қорғанып үлгеріп қалдым, братан. Анау опасный тип. Ой, байқап жүріңіз, жүке ертең өзіңізді ұрып жүрмесін анау. Құралай оны вообще қай жерден тауып жүр оны? Мен негізі араласпайын деп ойлағам. Бірақ дер кезінде тоқтатпасаң кейін өкініп қалам ғой. Қашаннан бері ауырып жатыр? Таң атқалы ауырып тұр. Түсінікті. Қандай дәрі бердіңіздер? Қайдағы дәрі? Ешқандай дәрі берген жоқпыз. Мен дәрі бердім. Іш өткен кезде сироп. Ой, сен екен ғой, бәрін білдіріп жүрген. Неше рет айтам мен саған балаға дәрі берме деп. Мана қойды майымен сылағаннан кейін бұл ары кетсе бір сағатта жазылып кететін еді. Енді тез жазыла ма деген ғой, мама. Апай, бала ауырған кезде дәрі беріп емдеген дұрыс. Көрдіңіз ба, мама? Бірақ дәрігердің кеңесімен ғана. Қазіргі дәрілерден ешқандай пайда жоқ. Одан да осы халық ем дұрыс. Қандай ем қолдасаңыз да аурудың себебін біліп, өз орнымен емдеген дұрыс. Балдарыңыздың алғашқы тісі шығып келе жатқандықтан, бұл уақытта іші өтіп температурасы көтерілуі қалыпты жағдай. Аса уайымдаудың қажеті жоқ. Ай, мен негізі осының тісі шығып келе жатқанын білген. Аха, білдіңіз ба? Енді айтайын деп жатыр едім, мыналар ғой врач шақырып қойған. Біз маған бәрін біледі ғой. Рахмет ағай. Ох, ашық.
Құралай! Құралай! Қайда кетіп қолды? Қарайсың балам. Жақсы пап өзірім. Енді. Өзіңде білетін шығарсың енді ол, енді ол олай істеуге болмайды ғой негізінде енді. Түсінбедім. Құралайды айтам. Негіз жүгенің проблемасы менің де проблемам. Кезінде Құралайды өзіме алып қалуым керек еді. Мына Есеттің мынандай движенияларын біліп, мен просто үндемей отыра бермеймін. Енді негізі енді ол оңкүнде дұрыс болмауы мүмкін ол енді былай түсінушілікпен жаңа давай иә. Жүке, өзіңіз үшін доконца. Папа, не болды Есетке? Есетің бір ударға да шыдамады ғой. Үйдегілерге Есет екеуміздің аварияға түскенімізді айтуға тура келді. Қолымдағы шинек сол үшін. Әйтпесе папа мені Есет ұрып жүр екен деп ойлап жүр екен. Пападан мұндай реакция күткен жоқпын. Бір жағынан күшті, қамқор, я, бәрін түсінем, бірақ бәрібір Есетке обал болды. Енді әке болғасын қызымды қорғағым келді. Енді ол да қызық, бірден айтпайын ба? Машинаны соғып алса темір ғой ол. Олсын ұрыспаймын ғой мен. Есеттен ұят болды енді. Бәрін енді ана Атырауда құдағыдағылар естімесе болды. Осының бәріне мұра кінәлі. Жүке, қалай мен кінәлімін? Мен сізбен Құралайды қорғап жасадым ғой оның бәрін. Қойшы сен. Бәрібір артық кеттің. Жанымды қоярға жер таппадым ғой. Баяғыда дем осы Құралай менен тайлақ ауырған кезде қолымызда не бар, сонымен емдей салатынбыз. Қазір бәрі басқаша. Ойбай, не істерімізді білмей қалдық қой. Үйдің кішісіне көңіл бөлеміз деп үйдің үлкені қараусыз қалды. Енді әйел адамға қол көтеруге болмайды ғой енді. Қызыма алаңдадым иә. Сосын кішкене осындай жағдай болып қалды. Ой, қойшы. Араққа тойып алып талай қол көтердің ғой. Ей, мен саған қол көтерген жоқпын ғой. Мен сені бүйтіп қолыма көтердім ғой мен сені. Қолыма бүйтіп алақаныма салып көтердім мен сені. Кетші, өтірік айтпашы. Oh,
болмастан қасымда жүрсең айналам қалай шат тосады Марста бізді сайран талай Мүмкін бәріміз бірге бір ойын ойнаймыз барлықтарымыз бірге телефон столдың үстіне қояйық кімге сообщение келеді дауыстап оқимыз кімге звондайды громкіге қоямыз да сөйлесеміз Жеке қыздар дайын. 2 сағат жете ме дейді? Клиника. Сізге клиникадан хабарласып тұрмын. Қайда операция? Ей, шатасып кеткен шығар. Қызым тыныштық па? Мен таныстарым пәтерлерін өткізейін деп отыр. Қашан көшетін болдыңдар? Бека, мен саған сосын хабарласайыншы, Шарима. Короче, ойынды осы жерде тоқтатқым келді. Мәңгілік